Бұланды ауданы 1935 жылы 9 қаңтарда Қарағанды облысы Шушинск ауданының аумағы екке бөлініп, орталығы Вознесенка ауылы болып, Макинск атауымен құрылған. 1936 жылдан бастап аудан солтүстік Қазақстан облысының құрамына кірді. 1997 жылы Бұланды деп аталды, ал 1990 жылдан бері Ақмола облысының құрамында. Центром района был сначала село. Ауданның орталығы алдымен Вознесенка ауылы болды. Содан кейін ол Макинск қаласына ауыстырылды. Оған дейін ол Макинка станциясы болған. Уақыт өте келе қала мен аудан орталығы қарқынды дамыды. Сол себептен станция қала мәртебесін алды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылы ішінде ауданда поршын сақиналары, май, нан, ағаш өңдеу зауыттары салынып, жұмыс істеуде. Аудан аумағы арқылы Алматы, Астана, Петропавл темір жолы және Астана, Көкшетау автомобиль жолы өтеді. 2018 жылы ауданда қуаттылығы жылына 120 000 тонна құс етін өндіретін Макинск құс фабрикасы іске қосылған болатын. Анатолий Шкарин Бұланды ауданында өмір бойы тұрады. Ол ауданның даму жолына куә болып отыр. Наш город Макинск. Біздің Макинск қаласы бес аралда орналасқан ауыл болған. Халықтың бір бөлігі ескі Макинкеден келді. Прогресс осы жерден басталған еді. Әсіресе Ақмоладан Бурабайға, Көкшетауға дейін темір жол салына бастаған кезде дами бастады. Поршендік сақина зауыты біздің ауданға көшкен кезде де ауданымызда 10 бетпростар орын алды. Қазіргі уақытта аймақта 36 000 тұрғын тұрады. Ауданның демографиясы жыл сайын өсіп келеді. Тәуелсіздік жылдары өңірде 2 балабақша мен 4 мектеп салынды. Ұмсындық Наурызбаева, Әйгерім Бегенова, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.